сіздермен бірге сенс кореян біз бүгінгі сабағымызда қау, яғни күз тақырыбындағы айтылымдарға яғни пион айтылымдарға және тану көп деген сөздерге тоқталатын боламыз қазір мінекей күздің уже екінші айы басталып жатыр күз аяқталмай тұрған кезде осы тақырыпқа ә, видео шығарып қалайын деп шештім олай болса кеттік ә, ең алғашқы күзге байланысты біздің сөзіміз әрине күз сөзі иә күз қарше кал күз екінші біз кәдімгі бүгін жай ғана сөздерге емес ең алдымен толық толық айтылымдарға сіз кәдімгі алып қолдана алатын сөздерге тоқталатын боламыз кари онго катта кари Қа онго катта немесе каттаны өзгертіп онго каттао деп айта аласыз иә күз келген сияқты күз келген секілді мальгүн каль налшиотта жарқын ашық күзгі ауа райы болды мальгүн каль алшиота мәлгін каль яғни ашық светлый ешқандай тұман жел деген нәрсе болып деген нәрсе жоқ соны мәлгін деп айтады келесі чоңмаль ирон мәлгін каль ханыри чутта расында да шынында да осындай ашық күзгі ауа райы қатты онайды чоңмаль ирон мальгін каль ханри чотта немесе чуайо чусымнида деп айта аламыз келесі шианан парами пуротта шионан парами пуротта салқын самал есіп тұрды шианада дегеніміз освежающий деген мағынаны да білдіреді яғни сондай салқын әдемі иә есіп тұрды парами пуротта парам бұл жерде жел самал келесі жалғастырамыз каль парами чутта күзгі жел ұнайды кал күз каль парам күзгі жел келесі нагеб ханниби каріл аллинда жерге құлап түскен бір жапырақ күздің келгенінен хабар береді Нагеби параме парами құлап түскен жапырақтар желмен ұшып жүр ұшу иә yeah? келесі карен моднгоси маши чутта күзде барлық нәрсенің дәмі күшті немесе дәмі жақсы Нем, дәм, маши чуайо деп те де айта аламыз yeah? неге өйткені ә, күзде бізде барлық білеміз yeah? жемістер барлығы пісетін сондықтан күздегі піскен жемістердің дәмі дәмді болатынын білеміз келесі карн күз оқу ғу оқуға керемет мезгіл каарын коңбуға киен чуын кежорида келесі каарын коңбуға кие ил нен жун қазаң чуын кежорида жоғарғы сөйлеммен мағынасы бірдей бірақ бұл жердегі айырмашылық ил нен яғни бір жылдың ішіндегі қазаң дегеніміз ең самый ең жақсы мезгіл каарын коңбуға кие ил нен жун қазаң чуын кежорида немесе кедор имнида немесе кедор иео біз соңғы етістіктің аяқ жағын өзгерте бере аламыз иә әртүрлі тағы бір Әр рет қажаң карн кда тоқтатып бір тыңдап менімен бірге қосылып айтып отырсаңыздар болады келесі карын токсое Кежорида күз кітап оқудың мезгілі бұл жердегі токсо дегеніміз адамның хобби ретіндегі кітап оқу процесін токсо деп айтады әр түрлі кітаптар оқиды ғой романтика ужастик ұжас, ұж, болсын әртүрлі жанрда иә соны токсо ә, деп атайды кітап оқу процесін кан токсода мысалға сіз менің хоббиім ә, кітап оқу десеңіз токсоэо деп айта аласыз ары қарай ә? қызыл жасыл түске боялған күз мұны неге бұлай атадым себебі қазір осы жердегі қызыл жасыл түске боялу процесі жөніндегі сөздер кездеседі бірінші нанын каре тейл чуаханда күз менің ең жақсы көретін мезгілім немесе чуаханданы чуахео чуахамнида деп те өзгерте аламыз иә нанын каре кадаң чуаханда келесі 가을 하늘이 정말 멋지고 깨끗했다. 그스그 아스반 우지키리 및아르탑타자보드 가을 하늘이 정말 멋지고 깨끗했다. 그스그 아스반 우지키리 및 멋지다지긴 수별 구지긴 많아다. 아 깨끗하다 탑다자 타자지긴 많아다 허스길레셈 나무들이 탄풍이 들었다. ағаштар қызыл жасыл түске бөленді вот осы жердегі танпун қазір алдағы уақытта тағы тоқталамыз ағаштардың әртүрлі сары қызыл осындай светтерге бөлену процесін танпун деп атайды келесі танпуи трон сани пульпунның тіт хайотта қызыл жасыл түске боялған тау алаулап жатқан тәрізді көрінді секілді яғни таудағы ағаштар қызыл жасыл түске боянып тұрса алыстан қарағанда тауда как будто ә, от жанып тұрған секілді алаулап тұрған секілді ә, болды деген мағынадағы сөйлем иә тан пуңи сани, пуль пуннын тіт хайотта келесі тан пуң нори рей күзгі жапырақтарды көруге барғым келеді тан пүң нори дегеніміз жаңағы бақты саябақтарға барған кезде сол ағаштар көп өсетін жерге барғанда сол ағаштардың қызыл жасыл түске боялғанын көруге кәрістер барады соны танпун нори нури деп атады мысалға көктем мезгілінде поткот нориге баратын болса кай мезгілі яғни күз мезгілінде танпун нориге нуриге барады одан кейін уринін саныру танпун нори рейкатта біз тауға күзгі жапырақтарды көруге бардық уринін саныру танпун нори рейкатта келесі жалғастырамыз карын чусуэ кеорида күз егіннің кезеңі яғни егін егу егістік деген секілді мәселе иә яғни тағы карын чусуе кеорида карін чусуэ кеорида келесі касуонэнін сагуага иготта жеміс бағында алма пісті икта пісу касуоін сагуага икотта. сагуа алма келесі кари Тасо тасосиман деду оду одуоджинда күз деген сайын бес болса сағат бес болса болды қараңғы түсе бастайды иә яғни yani, одуо джида қараңғы түсеу қараңғылай бастау тасочшиман деду дегеніз бес болса болды кари жо дегеніміз күз тереңдейп 바스터워크지의 이니츠 우크스크리에 마스터워지인 마을하다. 갈다단 가을이 깊어져 다섯 시만 대도 어두워진다. 가을이 깊어져 다섯 시만 대도 어두워진다. 알아가래? 날씨가 추워졌다. 아월알소이츠도. 수없겠때야 날씨가 추워졌다. 날씨가 추워졌다. 알아가래? 요즘 камгикоигига шипта соңғы кездері тұмауға шалдығу оңай йоджим камги коллигига шипта камги коллида немесе камги е коллита ол тұмауға шалдығы деген мағынаны білдіреді шипта оңай жеңіл йоджім соңғы кездері йоджм камги коллигига шипта ары қарай келесі пионымыз енді бір бірқатар жеке жеке сөздерге тоқталамын күзге қатысты кальге байланысты соның ішінде ең алғашқы жоғарда бізде сөйлемдерде кездескен тан шапырақтардың жапырақтардың әртүрлі түстерге боялу процесі танпун ә, яғни астында жазылып тұр иә жаңағы күз болған кезде жаңағы жасыл түсті нәрселердің ә, түс светі түсі осылай ауысу процесін айта ары ә қарай келесі біздің жеке сөзіміз мына ағашты көрген кезде аттар естеріңізге түсе ме иә yeah, үйіңкі ағашы иә yeah. клен дейді ғой орысша жаз ә, күз мезгілінде өте әдемі түске боялатын ағаштардың бірі осы иә yeah, сары қызыл түстерге боялады үйіңкі ағашы ә, яғни мінекей жазылып тұр мына өзінің жаңағы әдемі түрі арқылы ә, күзде әс, әсіресе кәрістерде өте көп өсіретін ағаш жол бойында іның наму Өнэң наму дегеніміз мына түрі міне суретте көріп тұрғандарыңыздай гинго ағашы деп айтылады гинго иә бұл дегеніміз мінекей карше анықтамасын жазып қойдым иә пуче яғни желдеткіш веер секілді кішкене түрі осылай қалыптасқан несі формасы және ә, күз болса болды осындай сап сары әп әдемі түске норан секке боялады сондықтан да көбіне жаңағы Ө, Ө, танпун намумен бірге інең намуды жолдың бойына яғни адамдар өтетін парктерге екеуін бірге егіп қояды кәрістер келесі сөзіміз нагеп жоғарыда тоже кездесті иә құлап түскен жапырақтар немесе өлі жапырақтар яғни кәдімгі талдың төбесінде жабысып тұрған әлі құламаған жапырақты біз ә, нип дейміз иә кәдімгі ағаштың жапырағы ал кәдімгі жерге құлап түскен уже жерде жатқан нелерді өлі жапырақтарды накеоп дейміз мінекей марькодеру намуэзо ипи тороди онсан яғни жаңағы талдан ағаштардың құлап түсу процесі наеі трениоты тренч иә тренч дегеніміз кәдімгі күз болса болды бірден көз алдыңызға елестейтін ең алдымен елестейтін стиль иә бізде қазақстанда аса көп кимегенменен кореяда білесіздер ғой иә барлығы күзде біп бірдей болып осы светте. осындай тренч киіп жүреді сондықтан корея және күз деген кезде ең алдыменнен елестейтін стильдің сөздің бірі тренчи котты тренчи котты иә жаттап аламыз келесі бізде енді жеке сөз емес тіркес кары тада бұл каритада дегеніміз сөз бе сөз аударған кезде күзді міну күзге міну деген мағынаны білдіреді сөз бе сөз аударсақ ал негізгі мағынасы күзгі хандра иә осенняя хандра яғни ә, адамдардың өзінен өзі көңілсіз бір ә, ешқандай нәрсеге құлқысы болмай қайта қайта ұйқысы келе беріп немесе жалғызсырап сондай бір кезең болады ғой адамдарда өзі ішінде бір нәрсе пустота сезіліп вот осы мәселені кәрістер кары тада деп айтады және де осы жерде тағы да бір қызықты ақпарат кәрістер күз мезгілін еркектердің мезгілі деп айтайды ол дәл осы кары тада тіркесіменен байланысты яғни кары карн Кедол ирагу хмнида яғни еркектердің несі деп атайды яғни осы сіздерге күз дегенде күздің айлары бар я қыркүйек қазан қараша оларды білетіндеріңіз бар білмейтіндеріңіз бар сондықтан білмейтіндеріңіз көп қой сондықтан да тоқталып өткенім дұрыс болар деп шештім ең алғашқы қыркүйек куэль куоль мен өзім айлар туралы ә, видеомда жеке видеомда айтқан болатын не айлардың толық атауларын что оларда айдың атауы жоқ тек қана айдың реттік нөмірі және ол ай деген сөздің келу арқылы жасалады деп яғни қыркүйек тоғызыншы ай ку оль ку оль оныншы ай қазан иә яғни он дегеніміз шип қазына оль жалғану керек шип оль болу керек еді бірақ Па-чим, п әрпі түсіп қалып ши ол болады яғни қазан ши ол ши ши-ол. мінекей жазып қойдым иә ол, ши -ол". Қойдыме, ши деп айтпаймыз жазбаймыз тек ши-ол. яғни осы тұста енді мен сіздерге ә, шиоре деген бір керемет кәрісше фильм көрген болатын, өте ескі бұл жерде ши-ол дегенде оныншы ай қазан мағынасын айтып тұрған жоқ жаңағы сол уақытты ке, ә, бір бірімен байланыстыра алған махаббат мағынасындағы романтикалық өте кино ә, егер сіздер романтиканы және фильм көргенді жақсы көрсеңіздер осы киноны көруге сіздерге кеңес беремін интернетке сиоре оңа деп жазсаңыздар шығады кәрісше нұсқасында Арғай қараша шип и шип и шип ил он бір ай он бірінші ай қараша шип и 니키 외치옹하여 올해 보사 무슨 부분과 사바가무 오수절개지인 오늘은 여기까지입니다 그럼 다음 수업에서 만나요 안녕 아참 구독과 좋아요 잊지 마세요 알림 설정은 필수